Біз әтиянелер кішкіне балабызнан ешік кіне замана техниксынан ерақ айтырға тұрышмек көп кіне шырақтабы келіп шықмасқа мүмкін. Нек дегенде, біз бала білен қар вақыт ерақ юлда болырға мүмкін, біз табипқа шырат тұрғанда бала ора, қаменді әлбәтті күйсізләне башлай. Онды шырақта ердімге бар тек гаджетлар келе. Бүгін нәқ мұна шул тұрда сілешір біз, эфирда балам бағалмам тапшыруы, қаманың алып барышылары біз, Рәмзия Валиева, қаменім қызым Сейді. Біз башлайбыз. Қарайлы қызым, қарай маша жүгіре. Ой, мұнда ұрманлары нешік матур. Әйе. Йоқ, әне қазір миш... Әйе, қызым. Әне, әне қарай маша елінде қуян шықты секіріп. Қарайлы қуян нешік матур секірі. Әміне мұндан қазір мишка шығырға тиеш. Ой, шыға ма қызым? Әне шыға. Әне, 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 әне қазір қора. Әне мұндан үстен тиін секіріп түшей ма? А маша жүгіре. Мене шулайынды дұслар бар, сізді ғоады егіне мультфильмлардан башлана. Телевизорда эфир уақытына ілегі алмасақ, біз енді ешлерін ішілігінде бала біразғына тыныш тұрсын деп, қар вақытта да мене шушылай ноутбуктан мультфильм құшырп берірге мәжбір бұлабыз балаға. Лекен баладан мұндай ұсыл білен қытылу дұрыс мекен. Өзі бізнің психологыбыз Алсу Тәжиевадан кеңешлер тыңлап кетесі келе. Ғымен балаға мұна шушынды гаджетларыны неше ештен берірге мүмкін, ғымен берірге керек ме оның пайдасы зияны тұрында. Ол бізге бар керекілі мағлыматыны беріп кетер. Иқтивар білен тыңлайбыз. Кішкене балаға ашаған вақытында, екі ұрамда ерген шақта, планшет, екі телефон тұттырған шақларыны мен еш көрем. Ата-аналар мұны бала планшетсіз ашамай, екі коляскада барғанда елап бара деп әйте. Ләкін нәтижеде бала енді планшетсіз ашыда алмай, бедревке де үрі алмай. Хәм енді бұ зұр проблем боларақ ата-аналар шушы сұрау білен психологқа мүрәжәғат етті. Баланың физик сәлеметлігіне гаджетлар әлбәтті бек зұр зиян кетіре. Бала бүкірейіп ұтыра, баланың көру сәләті кеймей, хам бала әлбәтті әзірек қарекетләне башлай. Әлбәтті енді психологик проблемларда туа. Бала сұңырақ сүйләшә башлай, баланың фантазиясы кеймей, баланың ұқуға қызықсынуы кеймей, ол китапта болған әйбірлерінің көз алдында кетіре алмай. Хәм әлбәтті енді ештәшілері білен аңа аралашудағын ауыррақ туры келе. Әгер де енді әтенелер өзлері гіл телефонда, гіл планшетта отырсалар, оша бұтырған вақытта дағын, үйде ял екен моментларда дағын, гіл телевизор қабынған болса, яки гіл телефонда қора бұтырсағыз, сіздің балағыз башқа шәтер бәленір деп ойламағыз. А, Б, В. Тимейм, қызым, тимейм. Міне мұнда сыйыр бар екен. Бүгінгі заманда хәр бір үйде дейерлік мұна шушынды планшетлар орын алған. Ол енді ұлыларының қолына қорағанда балаларының қолында ешірақ үшірі. Хәм бұ сәйір хәл түгілді. Шынки балалар рәхәтләні бұ планшетта түрлі-түрлі ойынлар ойнылар. Хәм енді үйретуші ойынлар да бірде орын алған. Алар енді түрлі иллер білен тоныша, хайуанлар дүниясын үйрене, шулай ұғы енді алфавитлар білен де яқыннан тоныша алалар. Ләкін шынды ойынлар білен бір рәттен бір нәрсеге де үйретмеуші, шабу, гонкалар, хәм енді әлбәтті отыш ойынлары да орын алған. Олар енді шын мағынасында баланы бір нәрсеге де үйретмей бар, тек психик сыңына бұзарға мүмкін. Ләкін шуңа да қорамастан балалар бұл ойынларға көбірек тартылалар. Хәм енді бұл әлбәтті ғойләді әтілерінің ашуын кетіре тұрған ойынлар. Әбізнің әтілеріміз гаджетларға қората ниндерек фикірде екен, олар білен де танышып кетейік әлі. Гаджеттарға келгенде, ғұмман келгенде балалар тәрбиесіне мен бек консерватив кіші. Мен бек консерватив не үшін, чүнкі біздің талшығықпен өзі біздің тәрбиелерділер. Шоңа гаджеттарына мүмкін болса балаларына аннан айырылға керек. Не үшін, чүнкі бала аңламай. Бала аңламай. Хам мені бұл әзіретті ең ашуымның кетірген әйбір кіші 5 яшында болса, мәселен, 5 яшында, 6 яшында кіші өзінің максимумын шығармай. Бала өзінің максимумын қолланмай. Аңа нәрсе керек, гаджетті ол бет үйренмей, ол программа үйренмей. Аңа нәрсе керек, аңа мультик керек, аңа ойын керек. Ойын мультик. Мен өзім нешерге тырышам, мен көбірек аны лего біле ойнатам. Мәселен, лего берем, оланы түзей, аңа қызық. Лего біле ойнағанда ол гаджетке яқын келмей. Ләкін гаджеттан
айырып алды, ол дұрыс түгел. Не үшін, шынки, қазір заманасы шындай. Заманасы. Урамда егін бірінші басыр, шынан үшін гаджетларын қолланырға керек, лекен ең бірінші гаджетларын қолланырға үйренерге тиеш. Оланы үйренерге тиеш. Егер де бірінде программа үйрене екен, мәселен, программирование болсын, редакторлар болсын, фоторедакторлар башқасын, окей, мұнда сұрау жоқ. Лекен ойын үшін ғана болса, бұл зарарлы. Әйе, дұрыс, қазір ойынның конкурсы бар. Ойын ойнап та, хан миллионлар шығын кішер бар. Лекен мұның пайдасы жоқ. Пайдасы жоқ, не үшін, чүнки сен шәхіс боларақ өсмейсің. Шәхіс боларақ өсмейсің, әкішіге шәхіс боларақ өсірге керек, кішкене шақтаны. Хан, тағымда тапқа айтам, мені ең ашу кетерген бір, аның 5 ешті, 6 ешті өзінің максимумын шығармау. Қойша мен мұны көрем, мен көрем, кішің сәлті бар мұй өкім, ұшынды көрім тұра. Не деген әкшіпті, 5 еш болсын, 6 еш болсын, 20 еш, 30 еш, ұғыр көріне. Хам қойшан кіші өзінің максимумын сұқпай мұның, ол бек мен ашуына кетірі. Лекен гаджетларыны мүмкін қадыр, лекен сен бұлдыра алмайсың екен, мүмкін қадыр қысқартыруға керек. Болсын бір сағат, ну бір сағат отырайын оланда, тілейсің тілемесең оланы ұрлап та отырайын сені, сұрқанлы. Планшет һәм компьютерлар идә генә булса, ә инде безнең көн дәвамында диярлек куласында һәрвакыт телефон була. Һәм инде, әлбәттә, бала кисезләнеп, ул телефонны бездән сорап ала. Бигрәк тә инде без уңайсызланабыз, әгәр дә ул шулай итеп кеше арасында кисезләнә башласа. Бирмичә берничек тә калып булмый, әлбәттә, без бирергә мәҗбүр булабыз. Ләкин баланың әле булай итеп елап бездән телефон алуы әле безгә бирешергә кирәк дигән сүз түгел. Чөнки психологыбыз Алсу Тәҗиева безгә хәзер өйрәтеп китә. Ничек итеп балада телефонга карата кызыксынуны киметергә икән? Карыйбыз бергәләп. Кишләрен гаиләгез белән бергә булыгыз, бергә китап укыгыз, бергә аралашыгыз. Инстаграм шелтәре, телевизион программалар сезнең гаиләгезнең мәхәббәтен арттырмый. Шынлыкта гаджетлар белән кулланганда безнең күзләребез ара һәм баш мигел эшләп тора. Шуңа күрә йокларга яткач кеше зуак итеп йоклап китә алмыйча интегә. Сезнең балаларыгызның дагын шундый ук проблемалар булачагын онытмагыз. Балага дөньяны өйрәнү теләген уятыр өчен әтиләр үзләре дәген яңа гыйлемнәр алырга умтылырга тиеш. Китаплар укыгыз, сәяхәт итегез, YouTube-тан кызыклы-кызыклы роликларны балагыз белән бергә карагыз. Бергә үсегез һәм аралашыгыз. Без исә гаиләдә балага бер генә сәгатькә гаджетлар белән кулланырга мөмкинлек бирәбез. Әгәр дә сез дә гаиләгездә шундый кагыйдә урнаштырсагыз, үзегез дә тыныч булырсыз, балагыз да тәртипкә өйрәнер. Бүгенге гаджетлар темасын шуның белән төгәлибез. Эфирдә балам багалмам тапшыруы иде. Пока-пока!